Томирис, сәлем! Томирис, сенің көзің қайда? Екінші көзің қайда? Иә, мұрның қайда? Құлақ қайда, құлақ? Құлақ. Екінші құлағың қайда? Иә, жарайсың. Во, енді сенің шашың қайда? Шаш. Қолың қайда, қолың? Қол. Екінші қолың қайда? Жарайсың, жаным. Енді саусақтарың қайда, саусақтарың? Во, аяғың қайда, аяғың? Аяқ, аяқ. Во, екінші аяқ қайда? Иә, екінші аяғың қайда, екінші аяғың? Басың қайда, басың? Бас. Тіс қайда, тіс? Тілің қайда? Ішің қайда? Іш жоқ, ішің қайда? Уа, арқаң қайда? Ирис, кокос деп айтшы. Кокос, шие, қасық, су, мама, папа, ата, әже, су, нан, шие, сок, сок, шай.